22 июнь біздің елді қаттыр хәм қойғы күні. 80 ел әлік бейік ватан соғышы башланы. Ертен Қазан халқы бітін Россия қаттыр акциясына қошылды. Олар қолларына шәмнер тұтып, Горький паркынан Жиңу паркындағы мәңгілік ут янына қадар бардылар. Исән мұсыз эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгел Бәдірдинова. Татарстанда ғадеттен тыш хал режимі кіртілерге мүмкін. Другого пути не будет. Онда әкі әтселер, на парадах, мы 3 миллиона зерна соберем, мы соберем уже гарантийно. Республикада 2010 елгі қырылық, қабат-қабатланама. Бұқақта тұлырақ, Рәне Абдрахманова. Ауыл өсе, жей күні су жетмей. Қорқыныш проблема бізде, су жоқ. Лайыш районы Каип ауылында яшаушылардың проблемалары нешік шешіп болашақ? Шылпан Қасымова ашықлады. Хәтер һәм қойғы күні. Біз бұл күнні істе тұтарға тиеш. Татарстанда бұл уақиғаларына нешік еске алдылар? Гүлнәс Сәйфеддинова көрді. Ел сатырға һәм тынышлап яшерге. Халық бұл нәрсені дұрыс аңласын еді, чөнки соңғы уақытта көріп тұрасыз, Мәскеуде, башқа ұлы шәһәрлерде вазгият қалыптана башлады. Тынышлық бистәсіндегі сырқауханада коронавирусқа қаршы прививка ясату нишек бара? Бұл хақта толырақ Елгиз Шәкуров. Бігісі хауатыршы орнашу себепле Татарстанда 30 июннен ғадеттен тыш хәл режимі кіртірген мүмкіндер. Бұл хақта бүгін Рүстем Мінханов жетекшілігінде озған мақсус комиссия отырышында белгілі болды. Республикада хауа температурасы нормадан 9 градусқа юғары. Июня ахырына қадар шулай тұрыр деп фаразлана. Бұл ісе биылғы ұрып жүйе компаниясына тескері ығынты ясайшақ. Белгішілер хәл шулай давам етсе 13 гектарынан 20 центнерден артмайшақ деп фаразлай. Мұндай ісілік нендей шаралар көруге мәжбүр ете? Рәне Абдрахманова репортажы. Бір метр терендікті тұқталмыз, пыстан тұра тұрған вала құлады. Әмінда дым юқты бейікті оның крестьян фермер құжалығы жетекшісі Рафиқ Ғылмыддинов. Бұйыл бұл ғаршиш қырыннан ұңыш алырға үмітленмейді. Ауыл құжалығында 70 жыл ұшлау дәуірінде мұнды қырылықны 3-4 тапқыр көрдімдей. Бұйыл менің яра ойлар да шыл ғаршит сейдінді. Ұражы кеда тұран түгіл, бекәс, бекәс ұражы. Мені бүгін әтерге ауыр, мені бүгін дашылай бола, мені дашылай бола, деп мені өніп тұра. Мінді навид, үштен бір ұражай үгіжі. Қазір республиканың көпшілік районарында қамқырларында шунды хәл қырылықның ауыл қожалығына иғынтысы ғадеттен тыш хәлер комиссиясы отырышының күн қадағына шығарылды. Ол президент қатынашында ұза. Құрметті қызметташлар, бүгінгі таңда, что было в 2010 году, но ситуация весьма острая. Үш тәулік дәуамында хауа дымлылығы 30%-тан кемірек, температура 25 градустан юғарырақ, жел тезлігі секундына 8 метр. Мұндай хауа шартлары өсімліклеріні кептіреді синоптиклар. 28 числа. 27 июньге қадар хауа температурасы шулай юғары тұрашақ, 36 градуса қадар істілік күтілі, яуын тұшым юқ. Бұ есе бұлайда нашар халда болған біртікілі культураларға тоғында тескері иығынты ясаяшақ. Шының білен бейлер әуіште синоптиклар Татарстандағы әдеттен тыш хал режимі кіртірге тәғдім ете. Думаю, будет правильно, наверное, все-таки объявлять чрезвычайной ситуации в связи вот с сложившимися погодными условиями. Ждать в море погоды уже все, уже точка невозврата прошла. Сейчас надо готовиться к той ситуации, которая уже сложилась. Югыся шешу бек ұйыштырылған түсте барды, дым сақлау үшін зұры жбашқарылды. Бұйылғы компания 28 миллиард сумға түше, әмі сұңғатнадағы хәлер кейскін шаралар көрірге тәрі. Әйтек Кукмарала, Ешмеслим, Әлмет районарында яңғыр бүтінлей яумаған дейерлік. Шоңатар мақ министрі суғару хам яфрақтан тұқландыруға иқтибарын арттырға кеңеш ете. Мұнан тыш ашлықта бұл хаманы сатып алу үшлерін район башлықлары шәхси контролге алырға тиеш. Әж етіштірушілерге ашлықны республика ұйышмаларына ғына сатырға тәқдім етелер. Бұйылға нендей оңыш күтілер? Ну, 20 центнер арттығып біз бүгін үмітленіп тұрмыз. Бүгін технологиялар бойынша бүтін қожалықлар білі, неше кішілерге, мына бұл листовой подкормқлар бойынша біз енді озған елында бұйылына бек қатты ішіне бардық. Кім бүтін технология білен ішілі, оның результаты болашақ. Кім әз ішілі, нашарра ішілі, анардан енді көп нәрселер кетіп болмай. Барсыз ішінде шының 5 миллион 200 тонна зерна ғана керек. Рүстем Мінханов шунда оқ тірлік азығы көлемі турында республика бойынша мәғлімет жиырға қошты. Хәл бұлай барса, қойда нәрсе керек, нәрселеріні сатып алырға керек болашақны бүгіннен үксилеше башларға деген көрсетме берді президент. И сельхозформирование, и личные подворья. Вот вам неделю времени провести балансовые комиссии, провести там, ну и мы ситуацию увидим. Упор на орошение надо сделать. Орошение с избылми. Спиртовики пусть ищут зерно сразу. Промышленники пусть ищут зерно.
Внутреннего баланса не будет. Сегодня надо контрактовать, сегодня надо уже искать варианты. Татарстан хүкүмәте республикада ғадәттән тыш хәл режимы кертү мәсьәләсен карый. Хәлне тәгаенләү өчен бер атна бирелде. 30 июньдә комиссияның чираттагы утырышында төгәл карар билгеле булачак. Рәнием Драхманов, Александр Лабанов, Яңа ғасыр каналы. Лайыш районы Каип ауылында да құрылык. Береде яшәүчеләр яңа йортлар төзелә башлагач сусызлыктан интегәбез дип зарлана. Аны көнгә 2 сәгатькә генә биреп алалар икән хәзер. 700-гә якын кеше шундый хәлдә көн күрергә мәҗбүр. Сусыз калуның сәбәбе нидә? Хәбәрчебез Шулпан Касымова Каип ауылында яшәүчеләр белән аралашты. Тут вода, даже тут набранная вода. Екатерина Вывальцева ел сайын балалары белән җәйгә кайнанасы янына торырга кайтабыз ди. Һәм ел сайын сусызлыктан интегәләр, суны тенләп утырып калырга тырышалар икән. Вот воды нету, ни детей не помыть. Суюк, балаларында юндырып булмай, табак сауыт, керләр дә шул килештыра. Көнгә бер сәгатькә биреп алалар, шул вакытта тутырып калырга тырышабыз. У нас проблема одна. Вода. Сусызлыктан бөтен авыл халкы интегә, югыйсә коммуналь хезмәтләр өчен вакытында түләп барабыз диләр. Бакчага сиптерәбез дип әйтер идек, эшәргә дә суюк дип аптырылар. Шуңа балалар бакчасы да эшләми. Балаларны балалар бакчасына кабул итә алмыйбыз. Бүген иртә белән мин эшкә бардым, анда бер тамчы да суюк иде. Һәм дә теге атна, алдагы атна без атна буе җыелган су белән эшләдек. Суның җитмәвен авыл халкы яңа төзелүче бистәләрдән күрә. Менә коттеджный поселоклар, икешәр этажлы өйләр. Аларның ничек потреблениеләре нинди? Аларның анда өйләрендә бассейн дә, аларның нестегенә жуганда ул өйләрендә. Әбез фактически без утырабыз сусыз. Менә сусларның объемын, мощностен артырак объемын. Анда 8 клуб тұра, 25 клубтан суслар бар. Бірінде мүмкін неге жоқ, ауырлығы, ауыстырып қойға ихатап екені. Үштап көрбетінде көріп бір насус. Әлігі проблемадан ауыл жерлігі башлығыда хабардар. Насус қойып қына мәселені шешіп болмейді ел. Оның фикірінше тұрбалар іске, шуңа олар бұл басымға түз алмайша шартларға мүмкін. Ә ауыл күннен күн зурая, соңғы елларда қожалықлар саны 2 тапқырға артқан. Ел күннәрінде кіші бегірек те көп қайта. Демек су да көбірек қолданыла. Узған ел бұл проблеманы өздері салым ақшасына да хәл итерге тырышқандар. Ләкин халықтың 60% бұл ақшаны беруден баш тартты дейлер. Финансирование білем, бірген 445 мың болды. Без бұл ақшаға тізілдік защитно-санитарный охранный зонаны. Бір неге, потому что аннан башқа тоже рұқсат жоқ, Роспотребнадзорның керек. Аннан соң екінші башнаны бұядық. Ауыл таулы жерде орнашқан, шуңа су іске яқта тезірек бітәді жетекші. Қолынша да туларға үлгірмей екен. Ауыл жерлігі башлығы сөзлеріне қарағанда проблеманы яңа скважина қозытып қана шешіп болашақ. Оны мына шушында ескісінен ирақ төгілгені цирга жиналар. Яқында түзілуші Любимова бистәсі халқы оны өз ақшасына бұрауларға жина. Шуннан соң су екі ауылға да жетешек дейлер. Общий проект болды мына бұл Любимова поселкі білен. Олар қазір ішләділер. Біздің мұнда қайыпта менім пожарный гидрантлар аз жидегіне бүтін ауылға. Олар қазір үшләділері 5 қадар пожарный гидрант үзләрі, мұнда ауыл қырымда ғана шыңа көре. Біргәлі біз олар білен суны ясарға болдық. Міне, олар қазір енді яңа скважина үзләріне бүрейтмекші болалар. И все, олар бірса 1-2 жылға бізге де олар бұл шашақлар су білен. Жәй күні сусызлық проблемасы республиканың башқа ауылларында да көзәтілі. Біздің редакцияға Мүслим һәм Петреш районнарынан да ярдәм сұрап шалтыраттылар. Олар да бір тамшы суға интеге. Лайыш районынан Шылпан Қасымова, Ғадел Миндубаев, Яңа ғасыр каналы. Яшел Үзән прокуратурасы Полукамушки тарихи кварталында янгын чыгу факты буенча җинаять эше кузгатуны таләп итә. Бүген Кызыл Тыкыр урамында урнашкан 12-нче йорт яна башлы, янгын 150 квадрат метрны биләп ала. Исезгә төшерәбез, 2019 елның языннан тарихи кварталда янгыннар даими чыгып тора. Соңгы тапкыр апрель һәм май аенда йортларга ут капкан иде. Тарихи әһәмияткә ия булган 2 катлы агач йортлар 19-нче гасыр ахыры 20-нче гасыр башына карый. Яшел Үзән прокуратурасы 2 мәддә буенча җинаять эшен кузгатуны таләп итә. Мәдәни мирас объектларына зыян китерү һәм явыз ниятен милекне юу итү өчен күзәтчелек оешмасының күрсәтмәсе бүген тикшерү органнарына җибәрелде. Үз изоляциядән соң сәүдә үзәкләренә йөрүчеләр кимегәнме, әллә артканмы? Менеджерлар моны ничек аңлата? Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасын укыгыз. Бүгін елде хәтер һәм қойғы көне. Рөстәм Миңнеханов үзенең инстаграмына ролик урнаштырды. Президент біздің халқыбыз ауырлық һәм қиынлықларға қорамастан бирешмәді. Һәр кімні зур хөрмәт белән иске алабыз. Жиңүшләргә мәңгелек дон дип язған ол. Анда диктор Юрий Левитан соғыш башлануын игълан итә. Внимание, говорит Москва. Сегодня в 4 часа утра без всякого объявления войны
германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Соғыш құрбанлары миллионлар білен есепләне. Ил холқы бүгін яу қырынан керейләніп қойтуы насып болмағанларыны іске алды. Бір минутлық тынлық, шеше қолып келелер, шәмнер қобызалар. Татарстанда хәтір шаралары неше өзді. Гүлна Сайфеддин репортажында. Советлар Союзы халқына илге дұшман хүжум етуі һәм Бүйік Ватан соғышы башлануы турында радиодан рәсми хәбәр яңғырай. 80 йыл үткәч, нәқ шул минутта бүтін ил халқы 1 минут тынлыққа қушылды. Жиңу паркында да 1 минут тынлық. Ул дәхшәтле көннәр дулқынландыра, уйландыра, бір ауыздан мындай хәлләр бүтән қабатланмасын деп тілей ил халқы. Воспитать. Жиңуның нинди құрбаннар хисабына яуланғанын үсіп келуші буын білерге тиеш. Жиңуші буынның лайықлы дәвамшыларын тәрбиелеу біздің бұрышыбыз. Барыбызға да тыныш көк езі тілейм. Яшлар үлкен буын ғайлалары білен келушілер суғыш шыры балалары, мәңгілік ұтқа шешеклер салалар. Ескәт шәміні әтені, әтені абиларын жоғалтқан. Бір пароход білен затты әтені жібереләр. Неге? Ол цифронтқа. Сонда ол халек бұла. Әтейім Нәби ұлла. Суғышқа кеткенде мен 6 айлық болғаным. Қайта алмады. Тескеча көңіл тұл айтып тұрмын. Республика қуан өзегі қызметкерлері үш күнін 1 минут тынлықтан башлай. Яу қырында айтып қалғанларында, яралыларының ғымырларын соқлап қалған донорларында еске алалар. Қозаннан фронтқа күн сайын 60 литр қуан жіберілген. Бұл уақытта қуан берген кішіге ошамдық продуктовый набор беруге тиеш болғандар. Шул уақытта кішілер ғариза жазалар. Миңа тиешілі мына бұл ашамдықтарыны фронтқа жіберігіз деп. Олықта кішілер өздері де аш, олар жабық. Қазанның өзек ұрамларында бүгін қызыл қанафер бүтін Россия акциясына қошылдылар. Мы выходим на главные улицы. Хәр елні бұл акцияда қотнашырға шығабыз. Жиылған суммалар ветеранларға ердемге тұтыла. Келешек буынға біздің тарихны сөйлеу деген кібірірек болайын де, соғыш бұдан болмасын. 22 июнь біршілі күн біз бұл күнні істе тұтарға тиеш. Ғадаттан тұшқалар министрлігі қызметкерлері де қатыр акциясына қошылды. Маңа қадар ведомсызда халек болған құтқарушыларға ұстылы болса, бір елілік ветераннар істелігінде мәңгіләштірәлер. Біздің пожарный охранада соғышқа қатылығы, жа соғыштан сұғышылыған 5 герой, герой Совет Союзы, мына Советтер Союз геройлары 5 әу. 41-ші елді ала болғадан 14 мың кіші фронтқа кете, ярдысы яу қырында ятып қалған. Суғыш башланған күнні Нұрлатта да мәтем митингіна шықтылар. Мамадыш өзегіндегі мәңгілік ұт янашасына Бүйік Ватан соғышы ветераннары, тыл қызметшілері һәм соғыш жері балалары жиылды. Суғыш хатирелерін яңарттылар. Бәк ауыр іске кешіреді енді міне түгі соғыштан болған халдарын енді. Андағы тамаша, андағы енді міне көп солдаттар опат болғандар енді. Әлмәтті шитте қолмады студентлар үлкен буын хәтір күні барсында бірләштіре. Әби бабаларыбызны іске алып, оларға құрмет кезінен шушы мәңгілік ұт янына келіп шем қоябыз, шешеклер қоябыз. Оларға біз бош ебіз. Шулай республика ил білен бірге хәтірелерін яңартты. Гүлнәс Сайфетдинова, Марат Зайдуллин, Рәмзил Гарипов, Яңа ғасыр каналы. Өз ішілері қылған ғәмәлләрі суғыш жерінде көрсеткен қаһарманлықлары білән тарихқа кіріп қалған яқташларыбыз байтақ. Батырлықларын бүтін хәрби дәйрәләрдә білушілер, әмма өзләре турында мәғлүмәт аз сақланған шәхесләребез дә бар. Шуларның берсе Рустик Воронов. Ул Лайышта туа. Бик яшьли Қызыл армия сафларында хезмәт итә башлый. Бөйөк Ватан соғышы елларында ул әзерләгән хәрби операция ярдәмендә Совет армиясе Курил утрауларын япон ғәскәрләреннән азат итә. Тик шушы көнгә кадәр Татарстанда аның туғаннарын таба алмыйлар. Бәлки алдағы репортаж моңа тәркеш бирер. В 2016 году, в октябре месяце, на мою электронную почту письмо пришло из Сахалина. Автором является Сергей Пономарев. Рустик Воронов и земля Кохарман Йокташығыз бар. Фәриде Мұртазинаға Күньяк Сахалиннан шулай деп башланған хат келіп түше. Ханым Лайыш музейі білен жетекшілігі тәләкен Рустик Воронов есімі оңа таныш болмай. Я 2016 году... Рустик Вороновның туғанларын табасым келді. Воронов фамилиялы кішілер Лайыш районында бик көп, ләкен оларының бірсі де мен оның туғаны деп әйтмәді.
Рустик Воронов 1906 жылда лайышта туа, 12 яшында ул әтисіз қала. Вороновлар ғайләсендә бірден бір бала Рустик мәктепні де тамамлай алмай. Записался в ряды Красной армии. Ул балағына болса да Қызыл армия софларына языла, һәм тормышында хәрби хезмәт белән бәйле. 10 ел ішінде Рустик Воронов взвод жетекшісінен полк командирына қадар көтерлә. Ирак күншығышта армия штабын жетеклей. Бүйік ватан соғышы йылларында 2 күн ішінде Курил утрауларындағы десантчылар операциясын әзірлей. Совет армиясы Япон ғаскерлерінен бұл утрауларыны озат ете. Рустик Воронов исе 2-нче дәрәҗәдәге Кутузов орденына лайық була. Суғыш тәмамланғач маршал Жуков қушуы бойынша Вороновны Урал хәрби округына жибәрәләр. Рустик Воронов 1952 жылда 46 яшендә вафат була. Оның қабірі янында 1885 жылда туған Юлия Матвеевна Вороновның қабірі бар. Буаның әнесі болса керек. Ол 1958 жылда вафат болған. Олыннан бірінші ел сыңырақ өлі. Рустик Воронов қабір тошы артында есе хатыны хәм хәрбетшес офицерларынан деп езілген. Оның туғанлары хықында бошқа мәғлумәт йоқ. 2018 жылда Уруп утрауының бір үлішіне Рустик Воронов есімі берілі. Оннан Ирақ түгіл Камы елғасы аға. Йоқташыбыз Лайыш районында Камы яр бойында туған болса, шулық елға яр бойында Перімда жерленгенді. Динехсам Динова, Вероника Ғайны Динова, Александр Лабанов, Йоңағасыр каналы. Бүгін Дәулет Совет Рәйсе Фәрит Мұхаммедшин хизмәт ветераны концлагер тұтқыны болған София Вельтман белән шырашты. Ол 1934 жылда Беларусиядә туған. Бала шақтан әтенесін югалтып концлагерға ләге. София Вельтман бүгінгі қадараны совет партизанларын ішек құтқарғанын хатырли. София ханым ғымры бойы Качалов театрында гример болып ішіләген. Шырашуда ол соғыш уақытында хәрбилерінің етим қолған балаларына социаль ярдәм көрсәту мәсәләсіне тоқталды. Фәрит Мұхаммедшин мұның бойынша Дәулет Советы депутатлары закон шығару инициативасы белән Дәулет Думасына мөрәжәгать итү мәсәләсен қарайды. Шақпыз дейді. Парламент рейсі өзі София Вельтманға құлақ аппараты алу үшін мадди ярдәм көрсетті. Татарстан президенті Вьетнам Республикасының Екатеринбург шәһәріндегі генераль консулы Дин Ван Донг белән шырашты. Рустам Миңханов республика Вьетнам белән хезмәттәшлеккә зур игътибар бирүен ассызыклады. Аларда КамАЗ автомобильләре, Казан заводы вертолетлары, Яшел Үзәндә җитештерелгән суднолар бар. Вьетнам Милли оборона министрлыгы өчен бездән 4 гепард агрегаты да җибәрелгән иде. Президент белән шырашканчы консул туризм буенча дәүләт комитетында, IT-паркта, инвестицияләр үсеше агентлыгында булган. Владимир Путин қушуы бойынша 1 июльге ил хөкүмәте балалық ойләләргә ярдәм шараларын тәқдим итәшәк. Мақсат оларның хәйершілеккә төшүүне юл қоймау. Ана капиталы 1 балаға да бирелә башлады. Ас кәремлеләргә ойлық түләүләр кертілді һәм башқалар. Тағын нинди ярдәм кирәк? Дәүләт думысына депутатлыққа кандидатларға киләчәктә нәрсәгә иғтибар итәргә? Бүген Волга клубы экспертлары үз фикерләре белән уртаклашты. Фәйрүзә Мәжитова шул хакта. С 1 июля начнутся выплаты на детей от 8 до 16 лет, включительно, которые растут в неполных семьях. Владимир Путин үз юлламасында тәкъдим иткән чаралар 1 июльдән законлы көченә керәчәк ди экспертлар. Алар ачыклавынча, Россиядәге фәкыйрьләрнең 72% балалы гаиләләр, шуның 17% күп балалар. Алар өчен дәүләт ярдәмен ничек арттырырга була? Белгечләр шул турда фикерләште. Меры должны быть адресны. Ярдәм адреслы булырга тиеш, акчалар нәкъ менә аңа мохтаҗ кешегә барып җитәргә тиеш. Депутатларга мәктәпләрдә, балалар бакчаларында урын җитмәүгә зарланып еш мөрәҗәгать итәләр. Торак шартларын яхшырту буенча программалар булсара җитәрлек түгел әле. Прежде всего нет этой достаточности для отдельных. Бу чаралар җитеп бетми, инвалид балаларны тәрбияләүчеләр өчен яңа чаралар кирәк. Күп балалар өчен җир бирә башладык, тик чиратта торучыларның 60% гына алды. Инфраструктура мәсьәләсен хәл итәсе бар. Бүгенге сөйләшүдә күп балалы әниләрне һәм әтиләрне пенсиягә алданрак чыгару, яшьләргә өйләнешер алдыннан гаилә психологиясын өйрәтергә кирәк дигән фикерләр яңгырады. Обучить их семейведению, обучить их решению конфликтов. Психология нигезләрен булачак ир белән хатынга өйрәтсәк, алар күп кенә проблемаларны гаилә кыйммәтләрен аңлау хисабына җиңеп чыга алачак. Гаиләләргә ярдәм буенча тәкъдимнәрне сайлаучылардан да көтәләр. Все наши решения, которые мы приняли. Моңарчы без кабул иткән күп кенә программалар, канунлар, алар сайлаучылар мөрәҗәгатьләренә таянып эшләнде. Без яңа фикерләрне тыңлап, яңа чараларга тотынырга әзер. Гаилә темасы Россия Дәүләт Думасына депутатлыкка кандидатларның сайлау алды программаларының төп урынын алып тора. Демәк, яңа чаралар буенча эш дәвам итәчәк. Фәйрүзә Мәҗитова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.
Сынгы тәуелікті Россиде коронавирус ектурының 16700 яңа шырағы тіркәлген вәзгіет керінгі болып қолы. Мәскәуді 6000 ярым тересі ауру, 2000 яқын шырақ Мәскәу өлкәсінде тіркәлі. Петербургта коронавирус пен шерләушілер 1000-нен артық. Түбен Новгород өлкәсінде тәуелігіне 269. Татарстанда сынгы тәуелікті 32 яңа шырақ тіркәлген 8 кішіні астығанайын салғанлар, қолғанлары үйде дауалана. Республикада 465000-нен артық кіші вакцина ясатқан, 647000-нен артық татарстанлы екінші дозасында. Сынгы тәуелікті республикада 2 кіші коронавирустан өлген 72 яшлік ир ат һәм 82 яшлік хатын-қыз. Татарстанда коронавирусқа қоршы прививка қодату дәуам ете, аны 153 пунктта эшләргә була. Мыннан тыш Қазандағы 7 метро станциясы янында Татарстан буенча сәүдә үзәкләрендә дә қодатырға мөмкин. Қазанның медицина университеты клиникасында күніне орташа 100 кіші вакцина ясата. Ковидқа қоршы иммунитет болдыру үзенчәлекләре турында алдағы материалда. Танышлық бистәсіндегі сырғауханада коронавирусқа қаршы прививканы узған елның декабрінен ясылар. Берді енді аны 5000-ге яқын кіші ясатқан бистәді яшаушыларына түгіл, берге хатта көрші түбәклерден да келелер. 126. Башта хәр келген кішіні табиб текшіре Виталий Ефимов гриптан ел сайын прививка қолата. Бүгін міне коронавирусқа қаршы вакцина ясатырға келген. Көпшілік сырғауханалардағы кібік ок 2 түрлі вакцинаны сайларға мүмкін. Спутник һәм Эпивак Корона. Чем больше людей сделают прививки, тем... Көбірек кіші ясатқан сайын көмек иммунитет барлыққа келедейлер бет. Менім кішкене балаларым бар, халтынымның әтиянесі де ұлы ешті. Табиплар айтуынша, соңғы арада яшьләр күп килә башлаган. Рамиль Сибгатуллинга 32 яш, прививканы әтиянесеннән үрнәк алып кадатырга булган. Декабрь айында 20-нче елдан мин авырткан идем шул ковид белән. 30% поражение легких булган, шуңа күрә беләм ничек авыртканны һәм минем туганнарым авыртканы, шуңа күрә бүтән авыртасым килми. Бозырга ханада көненә 100-гә якын кешегә прививка ясыйлар. Соңгы көннәрдә мөрәҗәгать итүчеләр саны артты диләр. Халык Будем сендер согласны, если не сунгу вак такой репутации, мескеуде, башка улучшить хедерде, газгиет. Ход улона башлада, что мы син сирки или белинга не торгатуга, не сикте, что ше шаклан шарас олдан курип, тон себе шерекире. Тилеген кешега вакцина я сату турунда билишмеде бирелер. Федерал регистрада хабаритилер, дәүләт хезмәтләре порталындагы шәхси битте дә бу хакта мәгълүмәт барлыкка килә. Илгиш Шәкүров, Игорь Романов, Яңагысыр каналы. Татарстан жоғары оқу йортларында абитуриентлардан ғариза қабыл ете башладылар. Олар 44 вузды сайлай ала. Биылғы яңалық бюджет орындарының саны арттырылған. Қабыл ету компаниясының үзіншәліктері турында бүгін хүкімет йортында узған отырышта сөйледілер. Болашақ студентлар неше жоғары оқу йортына кіріп қарай ала һәм өстәмә балалар кімнерге беріле, мұны Алия Хайрединова ашықлады. Бүгін ең зор санауларның бірсі бүгін біздің шиттілден имтихан тапшыралар. Илсур Хадиуллинның бүгін оқушы иртәге абитуриент боласы балалар турында әйтуі. Быйыл Татарстан мәктәпләрін 16000 ярым оқушы тамамлый. Олар республиканың 44 юғары оқу йортына ғариза бере ала. Быйыл бюджет урыннары арту сәбәпле психология, массу күләм мәғлүмәт шаралары, социология, туризм тармакларына ихтияж булыр дип фаразлана. Әммә шул ук вакытта укытучылар җитмей. Безнең укытучылар җитеп бетмей. Башлангыч сыйныф укытучылары, аларның саны күбірек боларға дейш, һәм алар оқып бітіргеннен соң қайтып мәктеплерде рәхәтләнеп үзләренә тәм тап эшләргә дейш. Быйыл республика вузларында бюджет урыннары 20000-ге җиткерелгән. Бу узган ел белән чагыштырганда 20%-ка күбірек. Шуларның 515-е Казан медицина университетында. Оларның иң зур өлеше мақсатчан программалар буенча кіруші студентлар өчен. Аграр университетта да шул ук хәл. Балтач районында шушындай 10 аграр класс эшләп килә. Олардан узган ел менә безгә керде 17 бала кергән иде. Мы федеральная образовательная организация. Без федераль мәгариф оешмасы максатчан укыту программасы буенча Мари, Калмак, Чуаш, Удмурт республикалары, Ульяновск өлкәсе өчен кадрлар әзерләргә тиеш. Әммә бюджет урыннарының 90% Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгы карамагында. КФУда эш көндә абитуриентлардан 500-дән артык гариза алганнар. Булачак укытучылар өчен быел 700 бюджет урыны каралган. Сегодня нас на разных форумах обучают. Бүген бездә 9000-дән артык студент төрле педагогик әзерлек программалары буенча білім ала. Бұл педагог, психолог, башлангыч сынып, айрым фән укытучыларын әзерләү. Быйыл абитуриентлар бір юлы 5 югары оқу йортына ғариза бере ала, һәрберсендә 10 юнәлешне сайлау мөмкинлеге бар. Ғаризаларны килеп тә онлайнда тапшырып була. Мының өчен вузга онлайн кіру суперсервисы һәм дәүләт хезмәтләре порталы эшли. Ә менә өстәмә балалар кызыл аттестат алган, спортта казанышлары булган һәм волонтерларга биреләчәк. Валия Хәйретдинова, Вадим Илларионов, Яңагысыр каналы. Әлеге шундый яңалыклар иде. Матур кичләр сезгә. Сау сәламәт булыгыз.
Исәнмесез эфирда хава торышы шығарылышы. Яндекс погода мәгълүматы буенча көния күн шығыш бүгілмә болу ознақайда кешке тобы біраз яңғыр яу болашақ. Қомап алған антициклон тәсірінде республикабызда бу атнада хава шартлары әлі не өзгермей. Температура да шулай ук нормадан 9-10 градусқа юғары. Дүния күн шығышта күндіз 34 градус. Татарстанның дүнияғы әгерже мензеле-менделеста кешке күн бұлытлы яңғыр яу ықтимал. Өте ісі күннәр метеобәйлі кішілерге нашарты әсер етерге мүмкін. Сәләмәтлігізге мүмкін қадар иғтибарлы болсағыз еді. Дүния күн батыш орша Көкмара Балташта иртән ояз кеш бұлытлы яңғыр себәләп өтәшәк. Күния күн батыш Болғар, Буа, Шүпірәлді антициклон тәсірі күшлі ояз қояшлы һәм ісі күн күтілі. Жел түнияқтан орташа тезлікте есе. Татарстанның өзәк районыры Чистай, Әлмәт, Мамадышта күндіз біраз бұлытлар көрінгілесе де яуын шынар күтілмей. Хәр күн яхшы бола алмай, шулай да хәр күнде ниндидер яхшылық бар ди ақыл иелері. Сіздің ықтибарыңызға тағын бір файдалы мәғлімет. Иннополистан фатир аларға тілейсіз ме? Хәзір бұ мүмкін хәл. Кірді еші башла форматындағы фатирлар 3 миллион 950 мүннен башлап. Ошығы шынки квартирлар 15-тен озыра қолған. Білішмелер үшін телефон 500-56-59. Тракомплексің сайты жк.уникум.ру. Готовые квартиры в Иннополисе от 3 миллионов 950 тысяч рублей. Заезжай и живи. Мебель и бытовая техника в подарок. Осталось всего 15 квартир. Подробности на сайте jkunikum.ru и по телефону 556-59. Успей купить квартиру в самом инновационном городе России. Санчек тай традицион медицинсының хазинесі. Энергия бере, иммунитетні нығыта, йоқы сифатын йоқшырта, хәл кірті органлықны бітіре. Санче сәлемәтлік хәм ұзынығы мүршіғанағы. Фармлен тұрғанәлерінен сұрағыз. Қозанда олмашынышан бұлытлы хава күтілі 35 градусқа қадар жылы. Түнде күн батыштан талған жел. Атмосфера басымы түрікіміш бағанасының 756 мм тәшкелете, хаваның шағыштырмаш адамлылығы 40%. Жерінің магнит қара тыныш. Көп түрлі бақша шешеклері химиклар мәдәният йортында 22-ші һәм 23-ші июн көннәрендә иртәнге 10-нан кешке 6-ға қадар эшлиләр. Рәхим итегез. Бүгінгә менә шулар. Сау булыгыз.